Бүгін 9 сыныптағы 3 тоқсандағы нөмірі 2 бұжығыны қарастырамыз. 7 тарау атом ядросы. Бірінші сұрақта 26-56 темір ядросының массаларын ақауын, толық байланыс энергиясын, меншікті байланыс энергиясын анықтаңдар дейді. Бұнда бірінші біз протон мен нейтрондардың санын анықтап алайық. Мұндағы 26 протонның санын береді. 56-тан 26-ны алсақ, нейтронның саны шығады. Немесе 30 нейтрон бар екен. Ал массалар ақауын анықтау үшін дельта М тең болады Z көбейтілген М протон қосылған N көбейтілген М нейтрон минус алынған ядроның тыныштағы массасын формуласын қолданамыз. Z-тің орнына 26, N-нің орнына 30 қоямыз. М протон мен М нейтрондардың, бір протон менен бір нейтрондардың массаларын көрсетіп қойдым. Бір протонның массасы 1,6726, оның минус 27 дәрежесі килограмм. Бір нейтронның массасы 1,6749, оның минус 27 дәрежесі килограмм. Сан мәнін орнына қойып, біз массаның ақауын анықтаймыз. Келесі енді толық байланыс энергиясын анықтау керек. Толық байланыс энергиясы E тең болады дельта М С квадрат формуласы бойынша. Тапқан дельта М-ді С квадратқа көбейтеміз. Мұндағы С жарық жылдамдығы 3,8 дәрежесі метр секунд. Ал меншікті байланыс энергиясын анықтаған кезде, меншікті байланыс энергиясы дегеніміз бір нуклондарға сәйкес келетін энергия. Демек, мен E1-ді анықтау үшін бүкіл ядроның энергиясын ядролардың саны 56-ға бөлемін. Ал екінші есепте уран 92-де 236 уран нейтрондарымды қармап алып, 56-да 144 және 36-да 90 әгіндегі криптон элементіне бөлінеді. Реакция нәтижесінде неше нейтрон және неше нейтрон бөлініп шығатындығын анықтаңыздар деді. Ал бұнда реакция жазамыз. 92-де 235 нейтрондармен атқылайым. Атқылау деген сөз 0-де 1-ді сол элементке қос деген сөз. Нәтижесінде 56-да 144 варий менен 36-да 90 криптон бөлінген. Ал реакцияны теңестірген кезде 0,0,0 зарядтары, ал массалары 1,1,1, сонда 3 нейтрон бөлініп шығады екен. Екінші есебіміздің біріншісінде 11-да 23 натрий, 101-де 257 Менделеевый, 96-да 247 Кюри элементтерінің ядроларының құрамын анықтаймыз. 11-де 23 натрийда мына 11 протонның санын береді. 23-тен 11-ді алсам нейтронның саны шығады. Демек, 11 протон, 12 нейтроны бар. Ал мына 101 протонның санын береді. 257-тен 101-ді алсам 156 нейтрон шығады. Ал 96-да 247 Кюри элементінде 96 протон, 247-тен 96-ны алсам 151 нейтрон болады. Үшінші есепте радиоактивті кобальттың жартылай ыдырау периоды 18 тәулікке тең. Массасы 12 грамм кобальттан 3 грамм зат қалатын уақытта анықтау керек. Берілгенін жазамын. Периоды 18 тәулік, М0 бастапқы массасы 12 грамм болған, қалған масса 3 грамм, сол кеткен уақытты табамын. Қолданамын радиоактивтік ыдырау заңы. М тең болады М0 бөлінген 2-нің ТТ дәрежесіне. Сонда 2-нің ТТ дәрежесі тең болады. М0-ды М-ға бөлсем, немесе 12-ні 3-ге бөлсем 4 шығады. 4-ті 2-нің квадрат деп өрнектеп жазамын. Сонда негіздер бірдей болса, дәрежелер өзара тең болады. Немесе Т бөлінген үлкен Т тең болады 2-ге. Сондағы кішкентай Т-ны тапқанда 2-ні үлкен Т-ға көбейтем. Немесе 2-ні 18-ге көбейтем. 36 тәулікте осындай оның әгіндегі массасы 3 граммы қалады екен.
Келесі 4-ші тапсырмада ядро қандай бөлшектерден тұрады және заряды қандай дейді. Ядро протон және нейтрондардан тұрады. Және ядроның заряды оң зарядталған. Протонның заряды қанша болса, ядроның да заряды сонша болады. Өйткені ядроның ішіндегі нейтронда заряд жоқ, ол бейтарап нейтрал бөлшек. 5-ші сұрақ, альфа бөлшек қандай атомның бөлшегі? Альфа бөлшек 2-де 4 гелий деп жазылады. Демек, альфа бөлшек бұл гелий ядросыны деп аталады. Соңғы 6-ші сұрақ, изотоп деген не? Мысал келтіріңіз. Мысалы, изотоп, сутегінің 3 изотопы бар. 1-де 1, 1-де 2, 1-де 3. Мұндағы бұлардың бәрінің зарядтары бірдей, бірге тең, ал массалары әртүрлі 1, 2, 3. Бұлар нені білдіреді? Бұның біріншісінде нейтрон жоқ. Екіншісінде 1 протон, 1 нейтрон бар. Үшіншісінде 1 протон, 2 нейтрон бар. Және олардың физикалық қасиеттері әртүрлі болады. Мысалы, бірінші сутегім бұл оттегімен әрекеттескенде кәдімгі су түзісі, ал екінші изотопы 1-де 2 оттегімен әрекеттескенде ауыр су түзеді. Ауыр су дегенім, оның қайнау температурасы 100 градустан жоғары, және кристалдану температурасы 0 градустан жоғарылау болады. Ал 1-де 3 бұл бета радиоактивті элементке жатады. 23 минуттың ішінде бұл бета сәулесін шығарады. Ал жартылай ядро периоды 23 минутқа тең. Ал сондықтан зарядтары бірдей, массалар әртүрлі, химиялық қасиеттер бірдей, әртүрлі физикалық қасиет көрсететін бір элементтің жиынтығын изотоп деп атайды. Демек, изотоптар нейтрон сандарыменен ерекшеленеді екен. Міне балалар, осындай атом ядросы жайлы, ядролық энергиялар, ядролық реакциялар жайлы осындай мағлұматтарды сабақтарыңа қолдансаңдар, сендерге білім әлемінде жақсы жетістіктеріңе жетесіңдер деп ойлаймын. Бүгінгі видеом ұнаса, менің каналыма жазылып, тіркеліп, комментарий жазуды ұмытпаңдар.